Әділет министрлігінде заң жобалау қызметі жөніндегі ведомствоаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Жиынға парламент депутаттары, мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес сектор өкілдері қатысты. Комиссия 4 мәселені қарады. Оның ішінде салық кодексіне енгізілген өзгерістер, бюджет кодексі мен мемлекеттік сатып алу туралы заңның жобасы бар. Жаңа өзгерістер ұлттық заңнаманы жетілдіруге, талаптарды оңтайландыруға бағытталған.